Екібастұздағы апатқа кінәлілерді анықтайтын тергеу комиссиясының қорытындысы әлі шыққан жоқ. Соған қарамастан аймақ басшысы Асайын Байханов өзінің қоласындағы бірқатар шенеунікті жазаламақ. Бүгін Екібастұзда өткен облыстық жедел штабтың отырысында жауаптылардың атын атап түсін түстеп берді. Тізім басында энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасының басшысы тұр. Сонымен қатар осы салаға тікелей жауапты бірінші орынбасары Олег Крук те бар. Кейінгісі бұрынғы облыс әкімі Әбілхайыр Сықақов орнынан алынған кезде уақытша міндетін атқарған, бұдан да өзге мемлекеттік қызметшілердің жауапқа тартылуы бек мүмкін. Біреу біздің энергетикалық басқармасының басшысы, облыстық энергетикалық Салханов Ержамаратұлы. Өйткені осы салада басты жауапкершілік сол басқармада. Сондықтан он жарияланды. Және де менің өзімнің орынбасарым осы тұрғын үй және де коммуналдық шаруашылыққа жауапты. Тағы да басқа құзыретті органдардың басшылардың жаңағы жауапкершілігін және де оларға қолданатын сіз айтқандай жазаның керектігін біз жақын арада белгілейміз.